Біз Италияға алғаш рет бірге жолға шықтық. Адриан теңізінің толқыны, итальян пастасының дәмі, теңіз жағасындағы ұзақ серуендер бәрі осы сапарды ерекшелетті. Күйеуім Эмилия Романья жартылай айронмен жарысына дайындалып жүргенде мен кішкентай қалашықтардың тыныштығын сездім. Бұл біз үшін ұмытылмас Италия күндері. Италияға келуіміздің басты себебі жолдасым Ануардың жартылай айронмен жарысына қатысуы болды. Жарыс Адрия теңізінің жағасында орналасқан Червия деген кішкентай әдемі қалашықта өтті. Бұрын бұл қала Фиколи деп аталған екен, және оның тұрғындары Рим империясы кезінен бастап тұз өндірумен айналысқан. Біздің барлық саяхат осы қалада өтті. Біз күн сайын жарыс өтетін базаға барып тұрдық. Алғашқы күні жарыс қатысушыларының регистрациясы өтті және де жарыстың инвентарлары таратылды. Содан кейін осындай кішкене магазиндерден өзіне қажетті спорт заттарын сатып алуға мүмкіндік болды. Қалған күндері Ануар сол жердегі жағажайда жаттығып, суға малтып жүрді. Биыл мен өзім де суға көп түспеген едім. Сондықтан теңізге бірге барудың сәті түскеніне қатты қуандым. Қыркүйектің ортасы болғандықтан теңіз суы салқындау екен. Бірақ суының өзі жәндіктер мен балықтарға толы. Суға кірсең, айналаңда балықтар жүзіп жүреді, ал аяғының астында бір нәрселер жыбырлап жүретінін сезесің. Жергілікті итальяндықтар қазақтар сияқты сүңгіп кетпейді екен. Көбі купальникпен тізесіне дейін ғана суға кіріп, көбіне шезлонгта жатуды ұнатады. Ал мен шезлонгта ұзақ жата алмадым. Күн көбірек тиген жерім бірден ашып кетеді. Сондықтан теңіздің таяз жерінде отырып уақыт өткіздім. Мен жабық купальник киіп барған едім. Сол үшін маған біраз адам таңырқай қарағандай болды. Мені ислам елдерінен келді деп ойлаған болу керек. Тамақ жағы қиын болды. Итальян пастасы, лазанья, пиццаның көбі домыз етінен жасалады екен. Бізде тек вегетариандық немесе теңіз тағамдарынан жасалған мәзірді ғана таңдау мүмкіндігі болды. Бүгін кешкі ужинға келдік Мадина екеуміз. Италияның Червия қаласындамыз. Каналдың қасында белгілі бір ресторанға келдік. Керемет жасайды екен. Официанттары өте тез жұмыс істейді. Сервисі өте үлкен деңгейде деп айтсақ та болады. Барлығын тез арада дейді. Порциялары өте үлкен. Кіреді қарасаңыздар, мысалы 300 граммнан көп сияқты бұл жерде. Лимон содасын заказ бердік, бірінші рет
ішіп көріп жатыр италиялық. Ұнады. Енді пастасы да, енді пастасын өздеріңіз білетіндей, ең керемет дайындайтын италиялықтар осы жерден паста жемегеннен не жейміз. Десерттері мен балмұздағында мін жоқ, өте дәмді. Таңғы ас тіпті бөлек әңгіме. Итальяндықтар таңғы асқа тек кофе мен круассан жейді екен. Бірақ бізге жол түсіп, отеліміздің жанында континенталды таңғы ас беретін 5 жұлдызды отель болды. Адам басы 15 евро төлеп, сонда барып тамақтанатын болдық. Итальяндықтардың мінезі өзімізге ұқсас болып көрінді. Ашық, сөйлесуге дайын, көмектесуге құмар. Бірлес тіпті танымайтын адамдар машинасын отырғызып, кафеге дейін жеткізіп салды. Kazakhstan is not so far. Kazakhstan is here. Is here. Yes, yes. Non c'è from anche here. il ristorante sotto dove abiti te? Sì, quello Сөйтіп жарыс күні де келді. Жарыс түскі 12-де басталатын болды. Ануар сағат 9:30-да кетіп қалды. Ал мен 11:30-да барғанымда адам саны сонша көп болды. Ануарды таба алмай қалдым. Бірақ Құдайға шүкір, Ануармен бірге қатысатын командаласының әйелі хабарласып, қайда бару керегін айтты. Сол жерге барып бірге жан күйер болдық. Ануар шамамен 40 минут жүрді. Мен оны арнайы қосымшадан бақылап отырдым. Велосипед кезеңі қала сыртында өтті және шамамен 3 сағатқа созылды. Сол аралықта мен обед ішіп алдым. Кейін Мереке апаймен бірге жүгіретін аймақта Ануарға арнайы энергетикалық гель мен батончик беру үшін күтіп тұрдым. Алайда Ануар оларды алудан бас тартып, оның орнына кола әкелуімді өтінді. Жүгіру кезеңі шамамен 2 сағатқа созылды. Ануар жарысты 5 сағат 30 минутта аяқтауды мақсат еткен болатын. Бірақ белгілі бір себептерге байланысты өз ойындағыдан 9 минутқа кешірек жапты. Соған қарамастан мен Ануарды мақтан тұтамын. Өйткені ол бұл жарысқа дайындалу үшін күн сайын таңғы 6-та ұйқысын бөліп, еш нәрсеге қарамастан жаттығуын жалғастырып жүрді. Оның табандылығы мен ер-жігері кез келген мақсаттың төзім мен еңбектің арқасында орындалатынын айқын дәлелі. Осымен влогым бітті. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Осындай видеолар көбірек шығарылсын десеңіздер, көбірек лайк басып, комментарий жазып қойсаңыздар болады.